95 жылы Қазақстан Халық Ассамблеясы құрылды президенттің жарлығымен. Ассамблея 30 жылдың атап өтейін жатыр. 30 жыл ішінде талай кезеңі өтті, алдымен құрылды, сонан кейін дамыды. Қазір кезеңде ассамблеяның елдегі біртұтастықты, тұрақтылықты, достықты қамтамасыз ететін тетігі болып табылады. Оны ешкім оның рөлін жоққа шығара алмайды. Сондықтан ассамблеяның биыл 30 жылдығы бұл үлкен мереке. Президентіміз осы датаны атап өту керек жөнінде айтқан. Ол тек қана атап өту емес, және сол ассамблеяның рөлін нығайту, жалпы елдегі тұрақтылық пен келісімді нығайту болып табылады. Қызылорда облысында да сол 95 жылы ассамблея дүниеге келді. Ол кезде облыстағы ассамблеяны кіші ассамблея деп аталатын еді. Кейін заң өзгергеннен кейін, заң қабылданғаннан кейін ассамблея туралы бұл облыстың, болмаса Астана, Алматы қаласының ассамблеясы болып бекіді. Алғашқы жылдар 95 жылды бізде 4-5 этномәдени бірлестік болса, қазір облысымызда 11 этномәдени бірлестік қызмет етеді. Бұлардың бәрі біздің елімізде, біздің өңірімізде тұрақтылықты, бір-бірімізге сенімді, ұлтаралық қатынастардағы нығайтуға біраз жұмыс істеді. Әрине, алғаш кезде 95 жылы құрылғаннан кейін ассамблеяның жағдайы материалдық-техникалық базасы онша жақсы болды деп айта алмаймын. Ол кезде елдің жағдайының бәрі ауыр еді ғой. Сонда да болса да, алғаш кезде Тоқмағамбетов атындағы мәдениет үйінде орналасты. Кейін мына 2015 жылы достық үйі салынып, қазір этномәдени бірлестіктердің бәрі осы жерде шоғырланып қызмет жасап жатыр. Кезінде біз этностардың өзінің тілін, мәдениетін дамыту үшін, елге тарату үшін біраз іс-шаралар өткіздік. Ол кезде әрине біз Тоқмағамбетов атындағы мәдениет үйінде, кейбір үлкен шараларды Бекежан атындағы театрда, орталық алаңда өткізетін болдық. Бұл бір күні есімде, орталық алаңда 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні сол тойлап атқан кезде көшеде үлкен кісілер тоқтап қалып, таң қалды. Ол үлкен мереке ғой, мына үлкен мереке ғой. Какой праздник деп айтқан есімде. Қазір тұрақты түрде көптеген шаралар өткізуде. Бұлар кейбіреулер ойлауы мүмкін, этномәдени бірлестіктер тек қана мемлекеттің мемлекеттік органдарының тарапынан көп қаржы бөлінеді, соны арқылы өткізіледі. Әрине, мемлекет тарапынан, облыс әкімшілігінің тарапынан қолдау жасалғанмен көптеген шараларды этномәдени бірлестіктер қоғамдық негізде өткізеді, тегін өткізеді. Қазір шүкір, достық үй бар, сондықтан ғимараты бар, сахна бар, зал бар, сондықтан шаралар бәрі өтіп жүр, келіп тұрады адамдар өзі. Сондықтан қазір біздің облыста да мына Қазақстан Халқы Ассамблеясының, облыстық Қазақстан Халқы Ассамблеясының жұмысы бір бағытта тиімді, өзінің үлесін елдегі тұрақтылыққа, келісімді жасап жатыр.